Дамудың жаңа жолына түскен Қытай бүкіл әлемге жаңа мүмкіндіктер туғызып, ашық әлемдік экономиканың қалыптасуына күш салуды жалғастырады. Бұл туралы Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин мәлімдеді. Синьхуа агенттігінің хабарлауынша, Қытайдың 5-ші халықаралық импорт көрмесінің ашылу салтанатында Си Цзиньпин бейне байланысқа шығыпты. Ол Қытай өзінің орасан зор нарығының мүмкіндіктерін бөлісу үшін барлық мемлекетпен және серіктестерімен ынтымақтасатынын жеткізіпті. Біз қуатты ішкі нарықты қалыптастыруды жеделдетеміз. Тауар саудасын оңтайландыру мен жаңғыртуға күш саламыз. Қызмет көрсетуді дамыту тетігін жаңартып, жоғары сапалы өнімнің импортын арттырамыз, дейді Қытай көсемі. Қытай Жібек жолындағы электрондық коммерция пилоттық аймағы мен қызмет саудасының инновациялық дамуын көрсететін демонстрациялық аймақтарды құрады. Бір белдеу, бір жол аясындағы жоғары сапалы ынтымақтастық үшін сауданы креативті тұрғыдан дамытуға ықпал етеді, дейді Си Цзиньпин. Қытай ережелермен реттеу ісін басқаруды және стандарттарды қамтитын жүйелі жоспардағы ашықтықты сенімді түрде кеңейтуді көздеп отыр. Шетелдік инвестициялар құйылатын өнеркәсіптік салаларды күшейтудің жаңартылған тізімі толық іске қосылады. Бұған қоса қызмет көрсету саласындағы ашықтықты кеңейту үшін ұлттық кешенді демонстрациялық аймақты салуға дайын. Қырғызстан шетелдіктерді паналату тәртібін жеңілдетті, деп жазады Курсив. Бұл үшін шетел азаматтары қырғыз экономикасына 10 миллион сомнан астам инвестиция салса жеткілікті. Осы талап орындалса, өтініш берген күннен бастап, 6 айдың ішінде тұру ықтияр хатын ала алады. Үкіметтің сайтында тікелей шетелдік инвестиция ағынын көбейтіп, Қырғызстанның инвестициялық тартымдылығын арттыру үшін осындай шешім қабылданғаны жазылыпты. Қырғыз Республикасының экономикасына 10 миллион сомнан астам инвестиция салған шетел азаматына өтініш берген күннен бастап ықтиярхат беріледі. Бұл үшін тіпті осы елде тұру міндеттелмейді, де баспасөз қызметі таратқан хабарламада осылай делінген. Басылымның жазуынша, Қазақстан мен Қырғызстан елдері сауда рәсімін жеңілдету, бизнесті жүргізуге кететін шығындарды азайту және өзара электрондық құжат алмасу бойынша ынтымақтастықты дамыту туралы келісім жасауға уағдаласыпты. Қазақстан өсімдік майының экспортын екі есе арттырды, деп жазады Капитал. Қаңтар-қыркүйек айларында елімізде 422 мың тонна тазартылған және тазартылмаған өсімдік майы өндіріліпті. Бұл көрсеткіш былтырғымен салыстырғанда 25%-ке көп. Мұны өңірлерге бөліп қарастырсақ, өнімнің басым бөлігі 181 мың тонна өсімдік майы әдеттегідей Шығыс Қазақстан облысында өндірілген. Бұл жылдағыдан 16%-ке көп. Көш басындағы үздік үштікке Абай облысы мен Шымкент қаласы да кіріпті. Өндірістің дені күнбағыс майына тиесілі. Елімізде бұған қоса рапс пен мақсары майы да өндірілген. Дегенмен соя мен мақта майын өндіру қарқыны айтарлықтай қысқарыпты. Биылғы қаңтар-тамыз айларының қорытындысы бойынша жергілікті компаниялар өсімдік майына сұранысты бір жыл бұрынғы 78.4%-пен салыстырғанда 82.2%-ке жеткізген. Осы кезеңдегі жергілікті өнімнің жылдық өсімі 19.3% болды, ал импорт керісінше төмендеген. Май экспорты бірден екі есе өсіп 201 мың тоннаға жетіпті. Ішкі нарықта барлығы 254 мың тонна өсімдік майы сатылған. Бірақ бұл көрсеткіш былтырғыдан 13%-ке аз екен. Зерттеушілер қуаты жойқын жанартау атқылауын тіркеді. Вулкан жоғары атқылаған кезде жалын аралас күл лықсып барып 50 шақырымдай биіктікке көтерілген екен. Бұл құбылыс 3 спутник арқылы таспаға түсірілді. Осы суреттерді пайдаланған Оксфорд университетінің зерттеушілері биылғы қаңтар айында Хунга-Тонга-Хунга-Хапай жанартауындай жойқын күштің бұрын-соңды тарихта болмағанын айтып отыр. Алынған нәтижелер бұл жолғы шлейфтің биіктігі 57 шақырымға жеткенін көрсетті. Бұл осыған дейін тіркелген рекордтан әлдеқайда көп. Мысалы, 1991 жылы Филиппин еліндегі Пинатуба жанартауының ең биік нүктесі 40 шақырым болса, 1982 жылы күллі Мексиканы дүрліктірген Эль-Чичен вулканының биіктігі 31 шақырымға жетіпті. Биыл 15 қаңтарда Тынық мұхитының оңтүстігіндегі Тонган архипелагында орналасқан суасты жанартауының да күші жойқын болды. Вулкан жарылған кезде адамзат тарихындағы ең қуатты жарылыстардың бірі ретінде тіркелді. Жарылыстың қатты болғаны соншалық, вулканның дүмпуі күллі әлемге таралды.